Сәлем достар, сіздермен бірге керек кеңес арнасы. Сіз сәбіз шырынының пайдасын білесіз бе? Бүгін біз сіздерге сәбіз шырынының пайдасы туралы айтатын боламыз. Қазіргі таңда жұмысымыздың көп бөлігін компьютердің көмегімен атқаруға тура келеді. Ал оның көзімізге, жалпы денсаулығымызға зиянды тұстарын айтпай-ақ білесіздер. Сондықтан мамандар көзімізді қорғау үшін сәбіз шырынын ішуге кеңес береді. Ол адамның оптикалық жүйесін жақсартады. Оның құрамындағы пайдалы элементтер қан айналымды да қалыпқа келтіруге көмектеседі. Сонымен қатар жүрек қан тамыр аурулары, бүйрек, бауыр ауруларына шалдыққан кезде өте пайдалы. Дәрумен мен минералға бай және дененің күнделікті қажеттілігін қамтамасыз етуге көмекші болады. Оны асқазан сөлінің қышқылдығын төмендету үшін де тұтынады. Денемізге көп жағынан пайдалы болған сәбіздің және сәбіз шырынының ең маңызды 10 пайдасы. Бауыр функцияларының қорғанысы және ас қорыту жүйесінде өте әсерлі. Құрамындағы Е дәруменімен қатерлі ісік ауруының алдын алады. Қартаюмен байланысты шығатын ауру, сыздаулар сәбіз шырынын ішу арқылы азайтылуы мүмкін. Табиғи А дәруменінің қайнар көзі болатындықтан көз саулығын, көру қуатын арттырады. Сүйекке және остеопорозға жақсы әсер етеді. Құрамындағы калий мен холестеринге және гипертонияға қарсы күреседі. Өт және бауыр ферменттерінің жақсаруына әсер етеді. Май жиналуын азайтады. Теріні жандандырады, әдемілейді. Сәбіз шырыны күшті антиоксидант. Бета-каротиннен бай болғандықтан жасуша дегенерациясының алдын алады. Біраз лимон және зәйтүн майы қосылған, дайындалған сәбіз салаты немесе сәбіз шырыны зейінді ашады, ойлау қабілетін дамытып, үйренуді жылдамдатады. Сәбіз және сәбіз шырынының калориясы аз болса да қарынды тойдырады. Арықтауда және салмақты сақтауда жақсы әсер етеді. Күніне 1-2 дана кішкене сәбіздің жиілінуі немесе шырынның ішілуі қарынды тоқ ұстайды. Мінекей, бүгін біз сіздерді сәбіз шырынының пайдасымен таныстырдық. Сіздермен болған керек кеңес арнасы. Арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Соңына дейін тыңдағандарыңызға рахмет.